Армысыздар. Қазақстан Республикасы 1991 жылы 16 желтоқсанда өзінің тәуелсіздігін жариялауымен дүниежүзілік саяси аренаға тәуелсіз жеке мемлекет есебінде шыққаны белгілі. Өздеріңіз білесіздер, сол жылдары үлкен глобалдық, яғни дүниежүзілік геосаяси жағдайдың қиындығы, сонымен қатар 70 жыл бойы кеңестік мемлекеттің құрсауында болған жас мемлекет үшін аяққа орнықты тұру үшін экономикасын әртараптандыру өте қиынға соққаны белгілі. Бірақ қазақ халқының осындай деген ауырлық жағдайларға төтеп бере алуы, мемлекет басшылығының керемет жақсы саяси жоспарлардың нәтижесінде мемлекет орнықты даму жолына түсті. Оның ең алғашқы нышандарының бірі елбасымыздың 1997 жылы 10 Қазақстанда барлық қазақстандықтардың өсіп өркендеуі, қауіпсіздігі және әл-ауқатының артуы атты алғашқы жолдауында біздің мемлекетіміздің 2030 жылға шейінгі даму стратегиясын алғаш жариялады. Сол кезде қарапайым халықтың тұрғысынан да, кез келген қоғам өкілінен де 2030 жылға шейін кім бар, кім жоқ, неге бұнда ұзақ мерзімді басым бағыттары белгіленген жоспарды бізге ұсынды дегенде түсінбеушілік жағдайлар туындады. Бірақ уақыт өте келе мемлекет саясатының дұрыс жүргізілгені, онда көрсетілген басым 7 бағыттың да орнықты жүзеге асырылған қазіргі таңда толық сеніммен айтуға болады. Мәселен, сол кезде қойылған ұзақ мерзімді басымдықтардың қатарында ең біріншісі ұлттық қауіпсіздік деген. Өздеріңіз білесіздер, 97 жылы Қазақстан Республикасы әлде дүниежүзілік стратегиялық, дүниежүзілік геосаяси әлемде өзінің орнын ала қоймағанымен, сырттан анталап тұрған басқа мемлекеттердің бізге көзқарасы қандай болатын. Мінекей, осы жағдайлардың барлығын еңсере алып, біздің мемлекетіміз ұлттық қауіпсіздігін, шекараларын айқындап, ішкі саяси тұрақтылықты орнықтыра алған мемлекеттің қатарындамыз. Қазіргі таңда бізде 140 этнос өкілдері тұрады. Мінекей, осы 140 этнос өкілдерінің ортақ үйіне айналған Қазақстан орнықты даму жолына түсті. Әрине, өздеріңіз білесіздер, Совет үкіметі кезінде Қазақстан Республикасы негізінен өзінің шикізатын сыртқа жіберуші, сондай үлкен қойнауы бар шикізатқа бай ел қатарында ғана саналды. Енді тәуелсіздік алғаннан кейін осы шикізат өндірісін ғана экспорттау емес, сонымен қатар оны жоғары технологиялық өнімдерді алып экспорттаудың басым бағыттары жүзеге асырылуы керек екенін көз жеткізілді. Нәтижесінде 2010 жылдан бастап біздің республикамызда келесі бір экономикалық бағыт қалыптасты. Ол өздеріңізге толықтай белгілі, бұл үдемелі индустриялық инновациялық даму. 2010 жылдың 19 наурызда елбасының жарлығымен қабылданған. Бұның басты мақсаты енді бір жақты қалыптасып, дамып, орнығып алған мемлекеттің енді экономикасын әртараптандырудың қажеттілігі. Ал ол үшін дүниежүзіне бәсекеге қабілетті мемлекет қатарына қосылу үшін ол үдемелі индустриялық саясатты дамыту. Қазіргі таңда дүниежүзіне ең дамыған мемлекеттердің барлығы да озық технологияларымен бірінші қатарда келе жатқаны. Ал оған да негіз болу үшін ол ғылыми қамтымды экономиканың болуы. Ол бірінші кезекте ғылымның дамуы. Мінекей, осы салалардың барлығын орнықты және бір жүйеге келтіре отырып, мемлекеттің саясаты нәтижесінде үдемелі индустриялық даму жағдайы қалыптаса бастады. Біздің бір ғана сыр өңірінен байқайықшы, осы бірнеше жыл бұрын бізде де үлкен стратегиялық жоспарлар қалыптасып, 2020 жылға шейінгі даму бағытымызды айқындап, біздің территорияда, біздің өлкеде мінекей Қаратау тауларының мүмкіндіктерін пайдалана отырып, металлургия кластерін қалыптастыру қолға алына бастады. Әсіресе ванадий өндірісін қолға алу бұл сыр өңір емес, сонымен қатар Қазақстан Республикасының экономикасының дамуы мен дүниежүзі мемлекеттерінің жаңағы өндірушілермен бәсекеге қабілетті болуына жағдай жасайтын бірден бір жағдай екені қазіргі уақытта белгілі болып отыр. Бұның басты мақсаты, яғни озық технологияларды біздің елге орнықтыра отырып, олардан шыққан өнімді дүниежүзілік экспорт, дүниежүзілік сауда
кеңістігінде өзінің орнын алатындай жағдайға жеткізу. Ал қазіргі таңда шикізатпен немесе соған сеніп дамудың ұзақ мерзімді бағыт бағдарларын айқындауға мүмкін емес екені уақыт талабы көрсетіп отыр. Қазір қандай жағдайда озық технологиялар дамиды? Бұл озық технологиялардан шыққан өнімнің жоғары сапалы, жоғары құны бар өнімдерді экспортқа шығару. Мінекей елбасының бастамасымен бұл саясатта 2010 жылы басталып, қазіргі таңда өз жемісін және жетістіктерін бере бастағаны түсінікті. Қазіргі таңда біздің елімізден дүниежүзіне шығатын экспорттардың көлемі жыл өткен сайын артып келе жатқаны жасырын емес. Мінекей, осының барлығы да 2030 жылғы ең алғашқы ұзақ мерзімді даму бағытынан басталған болатын. Бірақ өздеріңіз білесіздер, уақыт өткен сайын мемлекеттің саясаты да өзгере отыр, сонымен қатар басым бағыттарды заман талабына сай қайта қарау жағдайлар туындап отыр. Нәтижесінде 2012 жылдың 14 желтоқсанында Қазақстан 2050 бағдарламасы қалыптасты. Мінекей, бұл Қазақстан 2050 бағдарламасының өзінің атауы да айтып тұрғандай, қалыптасқан саяси мемлекеттің негізгі бағыт бағдарлары дейді. Яғни Қазақстан бұл ендігі таңда дамушы, орнынан тұрушы мемлекет емес, бұл саяси қалыптасқан мемлекет. Бізбен дүниежүзі мемлекеттер санасады. Мінекей, осындай деңгейге жеткен мемлекеттің жаңа саяси даму бағытын айқындау керек болды. Экономикасына жаңа көзқарас қажет болды. Мінекей, нәтижесінде 2030 жылғы даму жоспары алдына ала аяқталғанын елбасы халық алдында жария етті. Нәтижесінде 2050 жылға дейін алдыңғы бағдарламаларға қарағанда 50 мемлекеттің қатарына қосылу емес дамыған. Енді ең дамыған бәсекеге қабілетті 30 мемлекеттердің қатарына кіру идеясы тұрды. Бұл деген қазақстандықтардың барлығын біріктіруші идея болуы тиіс. Яғни дүниежүзіне қалыптасып дамыған бәсекеге қабілетті мемлекеттердің қатарына қосылу бұл тек қана экономикалық мүдде емес, бұл саяси қажеттілік, бұл демократиялық құндылықтардың жүзеге асу, бұл адам мен адамның өміріне қатысты жоғары қағидаларын орнығу деген сөз. Мінекей, елбасы 2012 жылының 14 желтоқсанында Қазақстан халқына жариялаған осындай жоспарын қазіргі таңда жүзеге асыру басталды. Бұда да негізгі 7 басым бағыттар көрсетіліп тұр. Бірақ осының ішіне бірнеше басым бағыттарға тоқталғым келеді. Бұл елбасы айтқанды ғылыми қамтымды экономиканы қалыптастыру. Біреулер ойлайтын шығар, ғылымға көп қаражаттың бөлудің қажеті жоқ деп. Жоқ, ғылым бұл дамудың негізі. Қазіргі таңда озық технологиялары бар, жоғары құны бар өнімді шығарып экспорттаудың жоғары және артықшылықтары көп екені байқалып отыр. Мінекей, осыны біз өндіріске сала отырып, ғылымымызға көптеген қаржы бөле отырып, мінекей жоғары технологиялық өндіріс орындарын қалыптастыруымызға және де олардан шығатын өнімнің жоғары сапалық және жоғары құны бар өнімдер шығаруға болады. Ал қазіргі таңда бүкіл Менделеев таблицасының үстінде отырған Қазақстан халқының бұл үлкен бір жетістігі және қазіргі уақыт жағдайын пайдалана отырып жүзеге асырудың бірден бір кепіл есебін жоққа шығармауымыз керек. Екінші мәселе бұл елбасы айтқандай жаңа қазақстандық патриотизмді қалыптастыру. Қазіргі таңда бұрынғы түсініктер, осыдан 100 жыл бұрын, 50 жыл бұрын, 20 жыл бұрынғы халықтың да, қоғамның да ойлау форматының басқа ойлау формасына көшуіміз керекпіз. Бұның елбасы өзі де айтты, жаңа қазақстандық патриотизм тұрғысынан ойлануымыз керекпіз деді. Қазіргі таңда жастарға, өсіп келе жатқан ұрпақтарға не керек? Сапалы білім керек. Әлеуметтік жағдайының дұрыс болғаны керек. Олардың денсаулығына қамтамасыз етілу және кепілдік берілу, саяси бостандықтар мен құқықтарының қамтамасыз етілгенін білген жағдайда және де оның білім алып, осы білімін бәсекелестік қоғамында жүзеге асыра алатын жағдайды білген азамат осы мемлекеттің патриотымын деп сезіне алады. Мінекей, жаңа қазақстандық патриотизмнің негізі осы болуы керек деп елбасы орнықты айтқан болатын. Мінекей, осы мәселелерді ала отырып және де дүниежүзілік жаһандық өзгерістерді
қарай отырып елбасы қазіргі таңда біздің дамуымыздың көп векторлы саясатын анықтап берді. Бұл солтүстікте жатқан көршілес Ресей мемлекетімен, шығыста орналасқан Қытай мемлекетімен, оңтүстік батыс өлкелерінде ислам әлемімен және баяғыдан біздің байланысымыз бар түркі қоғамымен өзіміз шыққан. Сонымен қатар батыс қоғамын біз сызып тастауымыз керек. Осы көп векторлы саясаттың арқасында ғана біз осы заманауи мықты мемлекет құра аламыз. Дамыған экономика және де азаматтардың бәсекеге қабілетті қоғам құра аламыз. Мінекей осындай қоғам жағдайында, білім мен ғылымға негізделген қоғам жағдайында ғана Қазақстан орнықты дамый алады. Мінекей Қазақстан 2050 бағдарламасының негізгі мақсаты ең дамыған бәсекеге қабілетті 30 мемлекеттің қатарына қосылу идеясы. Рахмет.